Буллинг – біреуді әдейі ренжіту, қорлау, мазақ ету. Тоқтаңдар! Бұл дұрыс емес! Менің көңілім ауырады. Буллинг адамның психологиясына зиян. Сәлем, бүгін кибербуллинг туралы айтатын боламыз. Буллинг адамның психологиясына зиян. Кибербуллинг – бұл интернет арқылы жасалатын қудалау. Егер бұл туралы хабарлассаң, біз көмектесеміз. Қиындық болса, үлкендерге айт. Кешіріңіз, біз қателестік. Біз бір-бірімізді сыйлауымыз керек. Иә, енді құрметтейміз. Жарайды, енді бірге болыңдар. Буллинг деген не? Буллинг – біреуді әдейі ренжіту, мазақ ету, қорлау. Мысалы, күле келеді, жамсыз айт, кейбіріне жаман пікір жазу. Есіңде болсын, буллинг жаман әрекет және ол адамға ауыр тиеді. Тұлғасы таудай батырдың.